Ағала оюлар мен кемпір қосақ түстерінен құралған өрнектер. Бұл қазақ көрпесі, яғни қолдан тігілген құрақ көрпе. Соңғы уақытта біз туған мәдениетіміздің символдарын жиі еске түсіріп, осының арқасында көрпе сұранысқа ие бола бастады. Бүгінде өндірушілер ұлттық текстильді қолданудың алуан түрлі тәсілдерін ұсынып отыр. Олардың бірі үстел тақтайына арналған тысқап. Ал олардың қалай тігілетінін бүгінгі бағдарламадан көресіздер. Құрап тігу техникасы қазақ даласында жайдан жай пайда болған жоқ. Кейбір зерттеушілердің пікірінше, ұсақ бөлшектерден бір үлкен бір матаның құрастыруға қазақтардың мистикалық, тіптен әдет ғұрып түсініктері ықпал етсе керек. Ұжымдық психология әсерінен қиық мата белгілі бір символикалық мәнге ие болды. Мысалы, дүниеден озған батырдан алған кесінді маталар жаңа туған сәбилерге тұмар болып тігілетін. Сонымен бірге, тойға арнап тігіліп туысқандарға үлестірілетін, жартыс қиықтары да тұмар болып есептелетін. Ал құрақ көрпелер берік отбасының кепілі ретінде саналып келді. Өйткені некенің өзі көптеген элементтердің тұтас бір одаққа айналуынан құралады емес пе? Бүгінде құрақ көрпе үйлерді безендіру үшін танымал бола бастады. Әйелдер көбінесе үстелге арналған кілемшелер мен төсемдерге тапсырыс береді. Мұндай тысқаптар жиһазды безендіріп, оның сырт көзге әдемі болып көріну үшін қолданылады. Сонымен бірге олар орындықты бүлінуден сақтайды. Мата таңдау маңызды, ол сапалы, тығыз және тез ластанбайтын болуы тиіс. Шеберлер көбінесе мақпал, масаты, кейде атлас қолданады. Ең басты шарт маталар түс үйлесімінен құралып өрнектері қарама-қарсы болуы тиіс. Бұл суреттің анық көрініп, тартымды болуы үшін қажет. Алдымен мата алдын-ала дайындалған сызба үлгі бойынша пішіледі. Тапсырысқа орай олардың пішіндері төрт бұрыш, ромб тәріздес немесе үш бұрышты болуы тиіс. Матаны кесіп пішкеннен кейін бұйымның беткі бөлігі тігіліп құрастырылады. Сосын көрпенің сұлбасы бір түспен көмкеріледі. Тысқаптың төменгі бөлігі үшін әдетте бүлінбейтін бір түсті мақта мата пайдаланылады. Егер орындыққа арналған төсем жұмсақ болсын десеңіз, матрасты жұқа синтепонмен толтырып, немесе бір қалыпты етіп қалыңдығы 10 сантиметр мақта, кейде табиғи жүн қолданылады. Параллелді түрде өрнектердің эскиздері дайындалады. Алдымен олардың суретін салып, сосын әдеттегі қатырма қағаздан оған өрнек салынады. Қазақтың ұлттық оюлары әргелкі, және жануарлардың мүйіздері, құс қанаттары, өсімдіктер мен гүлдердің иілуі тәрізді қоршаған ортаның элементтерін сипаттайды. Тіптен оларды жарасымдетіп тігуге болады. Барлығы қол өнершінің қиялы мен тапсырыс берушінің талаптарына байланысты. Соңғы кезеңде сырып тігілген толтырғыш мақта тысқаппен ашық шет арқылы бірігіп, кейін тігіледі. Осыдан кейін ішкі толтырғыш сырғымау үшін барлық бұйым сурет жолақтары бойынша жасырын тігіспен тағы бекітіледі. Міне, жұмыс бітті. Енді орындыққа арналған айрықша ұлттық үлгідегі әдемі көрпе дайын. Кез келген бала қуыршақтарға арналған үймен ойнағанды жақсы көреді. Бұл мыңдаған жылдардан бері келе жатқан ең танымал ойыншық. Ағаш үйлердің ойыншық макеті Мысырда пайда болса, Еуропада олар 16-шы ғасырдан бері белгілі. Бүгінде қуыршаққа арналған үйлердің жүздеген түрі бар. Қазақстандық ағаш шеберлері де бұл қолөнерді жақсы меңгеріп, осы бағытта ойдағыдай жұмыс істеп келеді. Экологиялық таза материалдан ұлттық ойыншықтардың қалай жасалатынын бұл Қазақстанда қалай жасалған бағдарламасының келесі шығарылымынан көріңіздер.